Ал солтүстік Қазақстан облысында заманауи мал сою бекеті ашылды. Бескөл ауылының кәсіпкері бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы бойынша 300 миллион теңге несие алып жаңа ғимарат салды. Цех Германияның қозы құрал жабдықтарымен жабдықталған, арнайы орын айына 400 жылқы сиыр қой шошқаны жіліктеп 160 тоннаға дейін ет сақтай алады. Ал осында келіп мал сойғандар қосылған құн салығын төлемейді. Қазіргі уақытта кәсіпкер ет тасымалы бойынша Ресейдің Омбы, Тюмен және Екатеринбург облыстарымен келісім жасасты. Цехта айына 100 бас ірі қарамал, 70 бас жылқы, 120-140 қой және 100 шошқа сойылатын болады. Оған жаңа мал сою бекетінің қуаты жеткілікті. Мұнымен қоса тағы да несие алуды жоспарлап отырмыз. Яғни болашақта ет өнімдерін жасау жоспарымызда бар.